Каусар сүресін алайық қазір. Каусар сүресі және 10 санының екеуінің арасындағы байланыс. Каусар мен 10 санының арасында қандай байланыс бар? Ашып көрейік. Бұл өзі Құрандағы ең қысқа сүре ғой, Каусар сүресі. Бүкіл сүренің ішінде 10 ғана сөз бар. 10 сөзден жинақталып жасалған қысқа сүре Каусар. Және қызығы осы 10 сүренің арифметика қатысы жоқ, бірақ қосып айтып кетейік, Каусар сүресіне байланысты болғаннан кейін, осы сүренің ішінде қолданған сөздер бірнеше сөз. Мүлдем басқа сүрелердің ішінде келмейді. Мысалға Ағтойнака, Әл-Каусар, Ванхар, Шаниака және Әл-Абтар сөздері ешбір сүреде жолықпайды. Тек осы сүреге ғана тиесілі. Ал басқа сүрелерде көп сөздер бір-бірімен қайталанып келіп отырса, мына Каусарда қайталанбайтын сөздер келеді. Бұның енді арифметика қатысы жоқ, бірақ сонда да Каусардың хақысы болғасын айта кетіп жатырмын. Енді әрі қарай әр аяттағы, жалпы бұл сүре 10 сөзден құралып жасалған. Әр аяттағы әріптердің саны, әр аяттағы, яғни бірінші аят, екінші аят дегенде, әр аяттағы әріптердің саны да 10. Жаңағы 28 әріптің 10 әрпінен құралып жасалып отырады. Тіпті мен қазір мына бірінші аятта мынау әріптер, екінші аятта мынау әріптер деп айтып бере аламын. Бірінші аятта жаңағы әр аяттарында мысалға сөздері бар ғой. Соның жаңағы осы 10 әріптен құралған әлиф, нун, айн, то, яй, каф, ләм, вау, та және ро әріптері. Қызығы екінші аятта да солай, бірінші аятта да солай. Түсіндіңіз бе? Енді жалпы сүренің үйлесіміне келейік. Бұл сүреде ең көп қайталанған әріп ол әлиф. Әлиф әрпі, яғни араб алфавитіндегі бірінші әріп қой. Әлиф әрпі бүкіл сүренің ішінде 10 рет кездеседі. Және аяттың барлығы ро деген әріппен аяқталып отырады. Аяттың соңы ро деген әріппен аяқталады Құранда. Ал араб алфавитінің ішінде 10-шы болып орналасқан осы ро әрпі. 10-мен байланысты жатыр барлығы. Қызығы Құранда ро әрпімен аяқталатын, ең соңғы сөзі ро әрпімен аяқталатын 10 сүре бар. Каусармен 10 санның арасында не байланыс бар? Неге бұл 10-ды Аллах Тағала осы Каусармен байланыстырған? Өйткені Зулхиджа айының 10-шы күні құрбан айт. Құрбан шалатын күн. Дәл осы Зулхиджаның 10 күні Аллах Тағала осы сүрені түсіріп, фасолли роббика ванхар, фасолли оқы ли роббика, Раббың үшін намаз оқы, ванхар және құрбан шал деп бұйрық берген Аллах Тағала. Яғни осы аяттың, осы сүренің түскені де Зулхиджа айының 10-шы күні, және осы 10-мен байланыстырып, бұл құрбандық күн екендігін байланыстырып, әріптерінің санына дейін осылай. Енді осы сәйкестіктерді адам жасай ала ма? Ешқашан.